Армысыздар, алда көретіндеріңіз. Депутаттар каникулға кетті. Халық қалаулары жазғы демалыстарын қайда өткізбек? Ал 100-ден астам заң жобасын мақұлдаған депутаттардың жұмысына қазақстандықтар қандай баға берді? Егер Астанаға барсаңыз, тірі депутат көзіңіз көрмейді. Немесе тірі министрді. Елімізде ұлттық парктерге кіру үшін енді халық ақы төлемейді. Ұлттық паркке тегін кіретін болса халыққа жақсымыз ба? Сенат мақұлдаған жаңа заңда ерекше қорғалатын табиғи қорықтарға қатысты тағы қандай өзгерістер бар? Аптап ыстықта сусыз отырған Алматы облысының 100-ден астам тұрғыны бас көтерді. Қолдан жасалып отырған нәрсе ме деп ойлаймын менше. Задвижканы қоса-қосады, жапса-жабады. Бұл шынымен де қолдан жасалған дүние ме? Халықты ауызсусыз қалдыру кімге тиімді? Шенеуніктеріне тіршілік нәріне қол жеткізе алмай отырған тұрғындардың өзін кінәлайды. Америкада Қытайдың электромобильдеріне тыйым салынуы мүмкін. Ақш тоқпен жүретін көліктерден неге бас тартпақ? Ел билігі машинаны құрастырушыларға қандай талап қойып отыр? Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Қазір парламент қоржынында 71 заң жобасы жатыр. Демек, 1 қыркүйекке дейін каникулға шыққан депутаттар келесі сессияға жаңа леппен кірісуге тиіс. Ал миын тынықтырып, бойға қуат жиу үшін халық қалаулары қай өңірге барады, қайда демалады, қандай жоспарлары бар? Әріптесім Нұрболат Жаңабекұлы айтып береді. Қос палата депутаттары жылдық жұмыстарын қорытындылады. Биыл депутаттық корпус 102 заң қабылдаған, демек біткеніс көп, көңіл тоқ, өткен жылға өкпе жоқ деді халық қалаулылары. Ал біз тілдескен алматылықтар көзге көріне қоятын өзгерістерді байқамадық деп отыр. Егер Астанаға барсаңыз, тірі депутат көзіңіз көрмейді. Немесе тірі министрді қолына ала алмайсыз, сұрақ қоя алмайсыз. Мен барып көрген адаммын. Бізде басқа сұрақтар көп қой. Бірінші ретінде шешілетін. Олар оны түк қозғамайтын сұрақтарды. Возможно, кто-то что-то делает, а так, в общем, каждый сам за себя. Они только для себя работают, не для народа. Только для себя работают. Ерлан Сайыров та үкіметтің жұмысына қатысты сын көптеді, бірақ әлеуметтік экономикалық проблемалар бойынша белгілі бір межеге қол жеткізу үшін күзге дейін уақыт беруді жөн көрген. Бірінші, заңсыз кеткен капиталды қайтару. Екінші, осы бұрын рейдерлік жолмен алып қойған меншікті сол меншік иелерінің өзіне қайтарып беру жөніндегі мәселені қойып отырмыз. Әрі Сайыров Мырза Шығыс Қазақстан, Абай облыстарына барып, шекаралық аймақтағы ағайынмен кездесуді жоспарлап отыр. Айтуынша, шет елге шықпайды. Ал Ермұрат Бәпи келесі сессияда қорғаныс саласын қаржыландыру мәселесін көтеруді көздеп отыр. Күздегі сессияда және келесі жылдың бюджетін талқылау кезінде біздің комитет осы қорғаныс саласына, әсіресе қорғаныс саласына, соның шекара әскерлері мәселесіне қатты көңіл бөлетін болады. Бәпи Мырзада туған өлкесіне ат басын бұрып тынығатынын айтты, бірақ тамыз айында шет елге шығып молекулалық диагностика жасатпақ. Өйткені отандық дәрігерлер диагноз қоя алмаған. Ал Айдос Сарым қазірдің өзінде кездесулер кестесін әзірлеп қойған. Енді мен негізінен осы әскери бөлімдер, қорғаныс саласы, ішкі істер министрлігінің объектілерін аралаймын деп отырмыз. Қыста берген уәделеріміз бар, бірнеше мектеп бойынша, басқа бойынша соның құрылысын қадағалаймыз. Сол сияқты жұмыстарымыз бар. Айта кетейік, биыл депутаттар тұтынушылардың құқығын қорғауға бағытталған заң жобасын мақұлдады. Бұдан бөлек тұрмыстық зорлық-зомбылық пен вандализмге қарсы, ойын бизнесмен электромобильдерге қатысты маңызды заңдарды әзірлеп қабылдады. Нұрболат Жаңабекұлы, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Астана. Енді қазақстандықтар қорықтар мен ұлттық парктерге тегін кіреді. Туристерді тарту мақсатында ұйымдастырылып отырған заңнама сенаттың жалпы отырысында қабылданды. Сондай-ақ кәсіпкерлерге де бірқатар жеңілдіктер қарастырылған. Олар табиғи аумақты пайдаланған үшін төлейтін салықтан босатылады. Сенат мақұлдаған заң жобасы расымен экотуризмнің дамуына ықпал ете ме? Халықтың көзқарасы қандай? Диана Тұрлыбектің бейне материалында. Бұл Алматы қаласының маңында орналасқан Лиалата ұлттық саябағы. Демалыс орны қала тұрғындары мен қонақтарының сүйікті мекені. Жылына мына посттан 300 мыңнан аса адам өтеді екен. Ең танымал паркке кіру құны 590 теңге. Аумағы 200 мың гектарға жуық саябаққа күніне 3 мың адам келеді. Жұрттың дені аймаққа кіру тегін деген десіп қуанса, енді бірі демалыс орнының тазалығына алаңдайды. Көп адам келеді бұл жерге. Тегін болса, вообще көп келетін шығар кейін.
Қазақстанда білесіздер, бала шағам көп, баланың жан саны көп. Ұлттық паркке тегін кіретін болса, халыққа жақсы емес па? Люди сюда прибывают с какой целью? Для того, чтобы отдохнуть. Но контроль должен быть со стороны госорганов, чтобы здесь не было бардака. Төлегенімізде дұрыс шығар. Өйткені ол жерге қарап отқан охрана бар, бұл жердің тазалығына жауапты. Тастаған заттарды тазалайтын кісілер бар, солар кісілердің зарплатасын еңбегін шығару керек шығар. Бұдан бөлек ұлттық саябақтағы кәсіпкерлер мен аймақты пайдаланушылардан салық төлемдері алынып тасталады. Парк әкімшілігі бұндай шешім ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге мүмкіндік береді дейді. Аталмыш заңнама ұлттық парктерге әлбетте тиімді. Бұл саябақты дамытуға, өркендетуге үлкен үлесін қосады деп ойлаймын. Бүгінде құжат мемлекет басшысының қол қоюына жіберілді. Диана Тұрлыбек, Ринат Абулқайыров, Информбюро, Алматы. Аптап ыстықта сусыз қалған Алматы облысының 100-ден астам тұрғыны бас көтерді. Халық бір сәтте бүтін бір ауылды тіршілік нәрінен үзген жекеменшік компаниялар мен жағдайды бақылауда ұстай алмаған әкімдікке наразылықтарын білдірді. Алайда жауаптылар су тапшылығы жұрттың есепсіз жұмсауынан туындады деп көп затты мойындамады. Қолды кірмен жуы бүгінде Алматының дәл іргесінде жатқан ауыл тұрғындарының күнделікті шаруасына айналған. Басқа амал жоқ, өйткені аптап ыстықта тіршілік нәрі тапшы. Тұрғындар тұрмысқа лай суды пайдаланып, оның әр тамшысын үніммен жұмсауға мәжбүр. Бұл қиындықтар қазір іргелі мен Кемертоған ауылындағы шешімі табылмаған мәселелерінің біріне айналған. Жергілікті жұрттың айтуынша, жаз келсе елді мекенде тіршілік нәрі тоқтайды, бірақ жауыр болған түйткіл биыл қатты байқалуда. Өйткені бұл жолы судың тоқтағанына бір айдан астам уақыт өтті дейді. Мынандай жаздың күнінде бізге өте қиын болып тұр бала шағамен үйде отырған адамдарға. Енді мен қазір келіп тұрмын, мына жақта бір 70-80 адамның қолы бар. Барлығы қолы қойылған арыздарымыз бар, шағымымыз бар. Жаңағы айтқан су беретін мердігер компания то Көкдала мекемесінен біз ешқандай да бір қолдау, бір не күтіп отырған жоқпыз. Қолдан жасалып отырған нәрсе ме деп ойлаймын менше. Задвижканы қосса қосады, жапса жабады. Су мәселесі өте қиын болып жатыр қазір. Суды ішпегенімізге біраз болды. Біз өзіміз тасимыз, елдер сатып алады, қашанға сатып ала береміз. Ашуы кемерінен асқан халық бүгін мәселені түбегейлі шешу үшін мердігерлермен және округ әкімдігімен бетпе-бет сөйлесуге жиналды. Белгілі болғандай, ауылдағы ұңғымалар бірнеше монополистің қолында екен, бірақ халықпен кездесуге олардың көбі келмеді. Ал басқосуда болғандары су тапшылығына тұрғындардың суды есепсіз жұмсауы себеп деп көптің қадығына тиді. Су үнемделмейді. И насос не справляется, барлық ашық болғаннан кейін су ағып атады барлық жерге. Сол үшін қазір егер счетчиктер қойылатын болса, жаңада мен жиналысқа айттым, барлық халқы болып бізден обязательно счетчик қоямыз. Счетчик қойылатын болғаннан кейін уже суды үнемдейді. Ал округ әкімі суға жауапты мердігерлер өз жауапкершілігін тиісті деңгейде атқарып жатыр деп монополистерге шаң жуытпады. Сондай халықтың бір ай тіршілік нәрі болмады деген сөзін жоққа шығарды. Негізі су барлық жерде бар. Техникалық ақаулар әр жаңа линияда болулар мүмкін, өйткені кейбір жерлерде насостарды қосады. Жауапты компания басшысының айтуынша, су тапшылығына ұңғыманың біріндегі ақау себеп болған. Ал тіршілік нәрі бір айға емес, 12 күнге ғана тоқтат дейді. Енді су бүгіннен қалмай беріле бастайды, мәселе қайталанбайды деп сендірді. Бірақ бұл сөзді естіген халық аса сенім білдірген жоқ. Оразай Нұртайұлы, Влад Шишко, Информбюро, Алматы облысы. Еліміздің солтүстігінде жолдарды жөндеуге бөлінген 15 миллиард теңге игерілмеген. Тіпті аудан әкімдері асфальт салатын мердігер компанияларды әлі анықтамапты. Соның кесірінен Шалғайдағы ауыл халқы әлі күнге дейін жол азабын тартып отыр. Ал сарапшылар асығыс басталған жұмыстың кесірінен жолдар өте сапасыз салынатын айтады. Сондықтан жемқорлық жайлаған саланы бір жүйеге келтіруді сұрайды. Солтүстіктегі аудан мен ауыл халқы биыл да жол азабын тартатын сияқты. Себебі асфальт салуға және жолды қалпына келтіруге бөлінген қаражат әлі игерілмеген екен. Нақтырақ айтсақ, бюджеттен 23 миллиард теңге бөлінген, бірақ қаржының тек 20% жұмсалыпты. Тұрғындардың айтуынша, мердігер компаниялар әдеттегідей жаздың соңында ғана жанталаса бастайды. Соның салдарынан жолдың сапасы да сын көтермейді дейді. Жолдың сапасы жамандығы ма, или білмеймін, или подрядчиктер осылай істейді. Менің мнением сондай, бір жыл бұрын істеді, ол қайтадан істеліп жатыр қалада. Сапасы өте нашар. Главный улицадан басқа, қалған улицаларға кірсең өте жаман сапасы. Машинаның қадоқкасына шаршатып жібереді. Сапасы енді жаңағы айтқандай, кішкене нашарлау сапасы, иә.
Конечно, уже 21-ші ғасырда уже жол кішкені басқаша болу керек, істегенде дұрыстап істеу керек. Көп елді мекенде жол жөндеу жұмыстары мүлде басталмаған екен. Халық бар ақшаны ұқсата алмай отырған шенеуніктердің әрекетіне ашулы. Алайда жолға жауапты басқарма өкілдері жұмыстың кеш басталуына жауапсыз мердігер компаниялар кінәлде отыр. О, дорогам районного значения. Бүгінгі күні 23 миллиард теңгенің 4,2 миллиард теңге қаржысы ғана игеріліп отыр. Яғни жолдарға жөндеу жұмыстары 18% ғана орындалды. Бізде кейбір жауапсыз мердігер дің кесірінен жұмыстар аяқталмай жатыр. Ондай серіктестерді сотқа беріп жатырмыз. Сөйтіп жұмыстар кешігуде. Ал сарапшылар компаниялардан бөлек жолға жауапты шенеуніктерді жаппай жазалауға жеттейді. Сондай ақ бұл саланы жемқорлық жайлағанын жеткізді. Құзырлы орган өкілдері тексер жүргізсе, өзге де бұлықтың беташылары дейді экономистер. Бұл енді негізгі ең бірінші мемлекеттік сатып алу. Екінші сол саладағы зор коррупция. Үшінші де мемлекет органдардың менеджмент өте төмен, мемлекет басқару деген енді жергілікті деңгейде болсын, республикалық деңгейде болсын, сапасы өте нашар. Сарапшылар жол құрылыс саласында тиімді басқаруды реттемей, тақтайдай тегіс жол болмайтынын айтады. Руслан Жасұланұлы, Қазбек Арықбаев, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Ақтөбеде көлік салығын төлемеген жүргізушілерге тықыр таянды. Тәртіп сақшылары мен кірістер департаментінің қызметкерлері тас жолдың бойына шығып, берешегі бар борышкерлердің машиналарын жаппай айып тұрағына қойып жатыр. Қарызға белшеден батқан азаматтардан төлемді мәжбүрлеп өндіруден басқа амал қалмады дейді салықшылар. Себебі облыс жұрты көлік салығын уақытылы төлемей олардың мемлекетке берешегі 400 миллион теңгеге жуықтаған. Толығырақ полициямен бірге арнайы рейдке шығып келген өңірдегі әріптесім айтып берсін. Ақтөбе облысының салықшылары мен сот орындаушылары таңата тас жолдың бойына шықты. Басты мақсат – борышкерлерді табу. Полиция қызметкерлері арлы-берлі зуылдаған көліктерді тоқтатып, жүргізушілерді арнайы реестрден тексеруге кірісті. Қақпанға түскендей болған азаматтар мұндайды күтпесе керек, әбден қипақтады, бірақ тығырыққа тірелгендерін түсініп, берешектерін бірден жол үстінде төлеуге мәжбүр болды. Борышкерлердің бірі уақыттың, енді бірі жұмыстың жоқтығын сылтауратып жатты. Арасында қарызы төленбеген білмейтіндер де бар. Мен сатып жүрген машина, мен оны білмеймін де ғой. Бұйыр сатып жүрдім, мен учеттан шығарды. Учеттан шығармаймын. Бірақ сот орындаушылары ұзақ жылдар бойы ескертуді елемей, қарыздан жалтарып жүргендерге аяушылық танытпады. Көліктерін бірден айып тұрағына тоғытты. Сондықтан борышкерлерді жыл соңына дейін берешектерін төлеп, ісі сотқа жетпей қамдануға шақырады. Мемлекеттік кірістер басқармасы жеке тұлғалардың автокөлік құралдарын салық төлеу мерзімі ағымдағы жылдың 1 сәуіріне дейін өтіп кеткенін хабарлайды. Осыған орай салық төлемдерін уақытында төлеуін сұраламын халықтан. Көлік құралдары салығы бойынша жеке тұлғалардың берешегі 3503 салық төлеушілер бойынша 369 миллион 342 мың теңгені құрайды. Ақтөбе облысында көлік салығын төлемеген жандардың саны 3000-нан асып жығылады екен. Мамандар жүргізушілер берешегі туралы мәліметті есалық азамат мобильді қосымшасы арқылы немесе мемлекеттік кірістер басқармасынан біле алады деп отыр. Ал құзырлы орган өкілдері осы сияқты ауқымды шаралар жиі өтсе, борышкерлердің саны жыл соңына дейін азая түсетініне сенімді. Кәмшат Қопаева, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе облысы. Бүгін әлем назары ақш қауды. Атлантада ел президенттігіне кандидаттар Джо Байден мен Дональд Трамп 90 минуттық теледебатқа шықты. Саяси науқан алдындағы пікірсайыс өте тартысты өтті. Екі үміткер экономика, сыртқы саясат және заңсыз мигранттар туралы сөз қозғады. Байден Трампты ел экономикасын әбден құлдыраттың деп айыптаса, Трамп оны инфляцияны шарықтаттың, халықаралық аренада ақштың беделін түсірдің деп сөкті. Сондай ақ саясаткерлер Украина мен Газа секторындағы соғысқа да жеке тоқталды. Сауалнама нәтижесі бойынша екі кандидат тең түссе, көрермен даусымен Трамп 67, Байден 33% ұпай жинаған. Теледебаттың екінші кезеңі 42 айында өтеді деп жоспарланған. Ал ақшта президент сайлауы биыл қараша айының 5-іне белгіленген. Сондай ақ америкалықтарға Қытайдың электромобильдеріне тыйым салынуы мүмкін. Елдің сауда министрі Джина Раймонда тоқпен жүретін көліктер құпия ақпараттарды, әскери деректерді таратуы ықтимал деп алаңдаушылық білдірді. Оның айтуынша электромобиль бағыттардан бастап жүргізушінің жеке деректерін де анықтай алады.
Осыған байланысты Қытай өндірушілеріне құрастырған бағдарламасын өзгерту немесе ақшта пайдалануды мүлдем шектеу ұсынылды. Америкада электромобильді тізгіндеуге тыйым салына ма, әлде қауіпсіздік мәселесін қадағалайтын өзгеше тәсіл табылама әзірге белгісіз. Бірақ қазірдің өзінде аталған көліктерді шекарадан өткізуде кедендік кедергілер бар екен. Министр ұлттық қауіпсіздікті қорғау мақсатында көлік құрылғыларындағы ақпараттың барлығы ақшта ғана сақталуы тиіс екенін ескертті. Жалғастырамыз. Бүгін журналистердің кәсіби мерекесі. Ақпараттың анық қанығына тереңінен үңіліп, ақиқаттың жаршысы бола білген 4-ші билік өкілдері қалың бұқараға мазмұнды дүниелер тарату үшін табаннан тік тұрып еңбек етіп келеді. Оқиғаның ортасына барып, қауіппен бет-бет келсе де, басын қатерге тігетін тілшілер жолы әсте оңай емес. Бірақ бұл ортаның да өз қызығы бар. Бір қарағанда микрофон ұстап ақпарат тарату тым жеңіл көрінуі мүмкін. Бірақ оның артында үлкен еңбектің бары, камераның сыртында құпия болып қала бермек. Тақырыпты ашу үшін таспагермен жүргізушіден бастап, талай адам талмай қызмет етеді. Камера көтерген оператор мен штатив ұстаған тілшіні түрлі жағдайда көргендер аз емес. Өйткені бұл су басқан үйлердің қазіргі жағдайы ақпараттың сапалы әрі шынайы шығуына үлкен септігін тигізеді. Әсерлі әрі қайталанбас сәттерді ұтымды жеткізуге тырысатын таспагерлердің жұмысы да маңызды. Ал журналистік жолға келген әрбір адамның өз жолы бар. Жалпы мен осы журналистиканы кішкентай кезімнен армандадым, қаладым осы мамандыққа келуді. Бала кезімнен ойнағанда да айнаға қарап отырып, өзімді диктор ретінде көретінмін. Қазір шүкір, өзімнің мамандығыммен жұмыс істеуіме қуанамын, мақтанамын. Журналистиканың жүгі ауыр. Бұл сала терең шығармашылықты, үлкен жауапкершілік пен табандылықты талап етеді. 31-ші арнаның информбюро жаңалықтар қызметі халықтың мұңын мұңдап, жоғын жоқтап, сүйінші хабарын алғашқы боп жеткізуге бар күшін салуда. Қарапайым тұрғындардан бастап шенеуніктермен де тең дәрежеде тілдесетін тілшілер қашанда қос тараптың пікірін қатар ұстайды, ақпараттың егжей-тегжейін анықтайды және көтерген мәселелер оң шешімін тауып жатса, бір шаттанып қалатыны да бар. Ондай кезде журналист, әр журналист сол қозғаған тақырыбына қатысты мәселе шешілсе қуанып жатады. Негізі жалпы жеке өз басым үшін жоғары бір марапаттарға қарағанда қарапайым халықтың, яғни мәселе шешілген азаматтардың алғысы, солардың айтқан рахметтері жоғары. Бұл жұмысқа еріктілермен бірге ауыл тұрғындары да бірге келіп қатысып жатыр. Осыдан бірер күн бұрын ұстазы мен сыныптасын пышақтаған. Давайте дубль. Кеш жарық Динара Көкшетауда да жағдай қиын. Көріп тұрсыздар, жарылыс болып жатыр. Тура соғыс кезіндегідей бомба жарылған секілді. Тау мен тасты кезіп түрлі маңызды жиындарды қалт жібермейтін журналистер талай мамандықтың тіршілігін көріп бөлісіп келеді. Көрермендерге көпнені көрсетуге тырысатындар көзі ашық, көкірегі ояу қоғамның қалыптасуына да үлкен септігін тигізуде. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, информбюро. Саяси журналистика саласының көрнекті өкілі Рахат Мамырбек атындағы байқаудың қорытындысы шықты. Сайыс осымен екінші рет ұйымдастырылып отыр. 20 мамыр күні басталған байқауға еліміздің түкпір-түкпірінен 64 жұмыс түскен екен. Әрі биыл өткен жылға қарағанда қатысушылар легі әлде қайда көп болған. Сондықтан жүлдегерлер саны да артып отыр. Әр еңбекті жеке қарап, әділ бағасын беруге тырысқан тәуелсіз қазылар алқасы ең үздік мақала аталымы бойынша Қамшы KZ порталының тілшісі Меліс Сейдахметовтің «Думансыз үйдің бір күн» атты материалын үздік деп таныған. Ал екінші және үшінші орындар жоғары оқу орнының студенттеріне бұйырды. Ең үздік видео номинациясында Қазақстан ұлттық арнасының тілшісі Амангелді Сейтханның «Тұрмыстағы зорлық-зомбылық, агрессорды темір тордың арғы жағына жіберумен мәселе шешілмейді» атты материалы жеңімпаз атанған. Айта кетейік, Рахат Мамырбек көрерменнің көз айымына айналған бірнеше авторлық жоба мен түрлі талас тудырған тақырыптарға қатысты еркін пікір алмасатын алаң ұсынған білікті журналист еді. Ол әр жылдары отандық телеарналарда Күлтөбе, Ой түйін, Алаң жұрт, Пікірлер пирамидасы секілді бағдарламалардың жүргізушісі болды. Былтыр біз видео бойынша және мақала бойынша деп екі номинация бойынша ғана берген едік. Биыл оны кеңейттік. Әр саяси видео және саяси мақала номинациялары бойынша 3-3-тен 6 орынға жүлде тағайындадық. Және бұл жүлденің ерекшелігі сонда, бұл жерде осы қазақ журналистикасында, саяси журналистикадағы азаматтар өздері үлес қосты.
Алматыда электрлі самокаттардың қатысуымен болатын жол апаттары жиіледі. Мәселен, жыл басынан бері қалада 40-қа жуық апат болып, 42 адам жарақаттанған екен. Бұл тек полицияға белгілі деректер. Ал апат кезінде оқиға орнынан қашып кететіндер қаншама. Көлікпен не жаяу келе жатып, самокатпен соқтығысқан жағдайда не істеу керек? Әріптесім Аида Боранбай керек-дерек жобасында осы сұраққа жауап іздеді. Бір нүктеден екіншісіне тез жеткізетін бұл самокаттарға деген сұраныс жылдан жылға артуда. Өткен жылы қабылданған жаңа заңға сәйкес самокаттарды жасы 18-ге толған және жүргізуші куәлігі бар адамдар ғана пайдалана алады. Жол бойына немесе автобус веложолағына шыққан жағдайда жылдамдықты 25 шақырымнан ал, жаяу жүргіншілер жолымен жүретін болса 6 шақырымнан асырмау шарт. Алайда бұл ережелер көп жағдайда сақталмайды, сондықтан апат көбейген. Алматы тұрғыны Нұрлан Жанбосынов көлігімен қалада көп жүреді. Күн жылынғалы самокат тізгіндегенде жол ережесін сақтамай, жиі кедергі келтіреді дейді. Күтпеген жерден үлкен жылдамдықпен шыға келетін екі дөңгелекті көлік құралын жүргізушімен өзі де соқтығысуына сәл қалған. Бір қауіпсіздік шараларын жасаса дұрыс болар еді. Ол бір жағынан адамдық жас балдар көбінесе айдайтын. Бұны солардың өміріне де қауіпсіз болатын еді, бізге де кішкене жол ережесін бұзбауымызға септігін тиереді. Біз кейде осылардан қашамыз деп жол ережесін бұзып атамыз. Самокат тепкендермен оқыс жағдайға тап болғанда бірден полицияға хабарласу керек дейді Алматы қаласы полиция департаментінің ресми өкілі Салтанат Әзірбек. Тіпті самокат тізгіндеген адам қашып кетсе де, жол апаты болған уақыт, самокаттың түсі, тізгіндеген адамның киімі, келбеті сияқты ақпараттар оны тез табуға көмектеседі дейді. Кей кезде самокат тізгіндеген азаматтар оқиға болған жерден бой тасалап кетеді, бірақ олар араға уақыт салып міндет түрде ұсталады. Өйткені мысалы бұл кикшеринг компаниясы арқылы жалға алынған самокат болса, онда ол жалға алған азаматтың аты жөні бәрі шығып тұрады. Міндет түрде жүзек пультіне қоңырау беру керек. Самокат көлік құралы болып танылғандықтан оны тізгіндеген әрбір адам жауапкершілікті сезінгені жөн. Оқиға орнынан кетіп қалған жағдайда да заң алдында жауап береді. Алматы қаласында 138 мыңнан аса бейнекамера арқылы самокат тізгіндегендерді іздеп табу қиын емес дейді полиция өкілі. Ал ереже бұзып жол апатына жеткізген самокаттағы адам әкімшілік не қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Жол көлік оқиғасы орын алған кезде оған қатысушылардың біреуі дене жарақаттары алатын болса, жеңіл және орта дәрежедегі онда әкімшілік жауапкершілік көзделеді. Бұл айыппұл және жол жүру куәлігінен айыру құқығы. Егер ауыр дене жарақаттары келтіретін болса, онда қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, 3 жылдан аса бос бостандығынан айыру мерзімі көзделеді. Полиция дерегі бойынша жыл басынан бері 7667 самокат тепкен азамат әкімшілік кодекстің 620-шы бабы бойынша жауапкершілікке тартылып айыппұл арқалаған. Айта кетейік, өткен жылы жол қозғалысы туралы заңға енгізілген түзетулерге сәйкес самокатқа 2 немесе 3 адамның мінуіне, белгіленген жылдамдықты асыруға, сақтық құралынсыз жол ортасында жүруге тыйым салынды. Самокат тізгіндеген адам жаяу жүргіншіні қағып, нәтижесінде денсаулыққа зиян келтірсе, сотқа жүгініп, одан өтемақы өндіріп алуға да болады. Ал самокатқа жеткіншектер мініп, апатты жағдай тудырса, оған ата-анасы жауап береді. Ал самокатты талапқа сай қолданбаған үшін салынатын айыппұл сомасы 3 айлық есептік көрсеткіштен басталады. Артық салмақтан арылудың бірден бір жолы велосипед тебу. Жаттықтырушылар дене бітімін қалыпқа келтіремін деген жандар қос дөңгелекті қозғалыс құралын жиі қолдануы керек дейді. Дегенмен омыртқаға зақым келтіріп, аяққа салмақ түсірмеу үшін велосипедті дұрыс таңдау да маңызды екен. Олай болса, денсаулыққа пайдалы қозғалыс құралын алғанда неге мән беру керек? Мамандар кеңесі қандай? Әріптесім білген еді. Бұл фитнес жаттықтырушы Нұрлан Жүнісәлиев. 10 жылдан астам еңбек өтілі бар кәсіби маман көбіне спортзалға келген қыз-жігіттерді жаттықтырады. Бірақ соңғы жылдары жабық ғимараттан көрі шәкірттермен тауға шығып, таза ауада велосипед тебуді әдетке айналдырған екен. Маған көбінесе келеді клиенттер, айтады, қалай азамыз дейді, жүгіреміз ба, не істейміз деп. Мен бірден кеңес беремін,
ең дұрыс вариант велосипед сатып алыңыздар. Үй жағдайында жеп жеңіл бар жоқ. Салмақта жеңіл, көтересті қиналмайсыздар. Аласыздар, айдайсыздар, артық салмақтан арыласыздар. Және де еркектік қасиетті арттырады. Салауатты өмір салтын насихаттап жүрген азамат велосипедке қатты мән береді. Өйткені дене шынықтырудағы жетістіктің басым бөлігі тізгіндеген тұлпарыңның жайлы болуына байланысты дейді. Өзі отандық өнімді қолдайды. Бізде әр велосипедте трехслойный аэрозольный краска деп аталады. Светтеріміз күнге өнбейді. Оған біз 5 жылға гарантия береміз. Және де мынау жерде алюминнен істелген велосипедтеріміздің барлығы өте үлкен высокий пробада істеледі. 60-61 дейтін. Оны біз, как положено, Германияға өзіміз барып, Мюнхенде неміс технологтарымен бірге ойластырып жасалған нәрсе. 150-ден астам велосипедтің түрін саудалайтын Гештальт компаниясының бүгінде Қазақстанның барлық қалаларында дүкендері бар. Еліміздегі бұқаралық спорттың дамуына үлес қосып келе жатқан компания өкілдері қайырымдылық шараларына да жиі қатысады. Аз қамтылған отбасылардың балаларына отандық өнімді тарту етіп, қаржылай қолдау да білдіреді. Сымбат Ғалымбекұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро. Информбюро ұжымының бүгінгі дайындаған жаңалықтары осымен тәмам. Эфирде келесі түскенше, сау болыңыздар.